Ne degen tamaşa mına jer. Kança elde boldum. Barlıktar kelip köp jerde Şvitsariyanı maqtayt. Şvitsariyanın tabiqat tamaşa. Bıraq mına bizdiñ tabiqat özünçe bir erekşe. Tuğan jerdiñ awası, jeri, mına şöptiñ iisi başqaşa. Başqa jerdiñ bäri jaqsı ärine, bıraq tuğan jeriñe, tuğan eliñe jetetin jer joq ekenine. Kança köp körsem sonça közim jetip jatır osıgan. Mana Tian Shan tauının şetki kuyruğu deydi go. Sol Tian Shan tau bitet, sosun keyin ar qaray Alatau bastalıp ketet. Sol Alataudan ber qaray mana Aqsu özeni bastap alıp осылай ағып жатыр осы шатқалдың бойымен. Бер жағы сонда Тяньшан болады, ар жағы Алатау. Алатаудың арғы беті Қырғызстан. Мынау осы шатқалдың арғы беті Төле би ауданы, ал бергі беті Түлкібас ауданы. Сондай тамаша жерде орналасқан осы Ақсу жабағылы шатқалы. Тарихы терең, табиғаты тамаша Түлкібас. Дзюдодан халықаралық дәрежедегі спортшы бірі Дінмұхамед Мүсірәлиев. Еркін күрестен Азия чемпионаты мен ойындарының қола жүлдегері Ермек Байдуашев. Самбодан әлем біріншілігінің екі дүркін жүлдегері Оспанхан Боранбаев тағысын тағы. Солардың арасында таеквондодан халықаралық дәрежедегі спортшы бірі қара белбеу 5-ші дан иегері Мұрат Темірәлиевтің спорттағы ғұмыры bir töbe. Мұрат Темірәлиев 1973 жылдың 4-ші ақпанында қазіргі Түркістан облысы Түлкібас станциясында дүниеге келген. Қаршадайынан спортқа бейім боп өскен Мұрат өзі құралпылас балалармен ертеден кешке дейін доптың соңынан қуалап футболға ерекше аңсар ауады. Бірақ уақыт өте келе таңдауы грек-рим күресіне түседі. Аудандық, облыстық, республикалық жарыстарда жүлделі орындардан көрінген балғын балуанның қабілетін байқаған бапкерлер оны Қарағандыдағы спорт интернатына жібереді. Бәсекелес деген көп болды бізде. А класс, Б класс болып жаңағыдай білім жағынан да спорт жағынан да жарысып өзіміз жақсы өтетінбіз. Мұрат өзі зерек болатын. Спортқа деген өте бейім еді. Өзі жіңішке кішкене бала болатын, арық келген. Футбол жақсы ойнайтын бірінші біз есімізде қалды сонан кейін баскетбол да жақсы ойнайтын менің есімде біздің класстың балаларының бәрі бір кездері 7-ші 6-шы класстар район центрге күрес ашылған сол күреске барған бір класстың балалары соның ішінен жаймен ең соңында Мұраттың бір өзі қалған спорттан характер көрсетіп сол жерде әйтеуір жарыстарға барып бірінші орындар алып мектептің атын районға шығарып облысқа шығарған сол жас кезінен сол спортқа деген жаңағы ынталығы сол кезде бізден өзгеше болып тұратын сол еді да жасыл алаңда допты ұршықша иіріп боз кілемде қарсыластарының жауырынын жер иіскететін Темірәлиев таеквондоға кездейсоқ келеді 1990-шы жылдары тепсе темір үзетін қазақ жігіттерінің жаппай спорт үйірмелерін жағалаған кезі қандастарымен қауышып халықтың рухын көтерген Мұстафа Өзтүріктің де қазақ жеріне таеквондо спортын әкелгені осы кезең болатын. Мұстафа Өзтүрік ағамыз жаңағы Брюслимен бірге айналысты дегенді естідік. Сосын кейін жаңағы теледидардан өзінің ағашты қағазға іліп қойып, ағашты сындыруын көрдік. Сонымен таң қалып, сол кісіге қатты еліктедік. Сол бір күні мен Алматы технологиялық институтынан түскен кезде астында қолға түсіп қарасам, жарнама ілініп тұр екен. Мұстафа Өзтүрік мектебі ұлдар мен қыздарды таеквондо секциясына шақырады деген. Қазіргі пионерлер, бұрынғы пионерлер сарайы, қазіргі оқушылар сарайы. Барсам, залдың іші тола спортшылар, ақ жаңағы, ол кезде кимоно деп айтамыз, кейін білдік ол добок екен. Кәріс тілінде таеквондода добок деп аталады, бірақ ол кезде барлықтар кимоно киіп, қызыл белбеу, жасыл белбеу киіп жүрген спортшылар. Ішінде мен барсам ол кезде танымаймын Исатай Кабек
жаттықтырушы болып жүр екен. Сол кісіге барып жазылып, сонымен тайкондоға келгенім осылай болды. Сол кезде мына оқушылар сарайында алғашқы біздің осы тайкондо залдар ашылған. Сол кезде 90-шы жылы осы Мұрат Тебіралиев осы біздің сол жаттығу залына келген. Ол кезде барлық студент балалар ол кезде. Менің өзім ол кезде 23 жастағы баламын. Мұраттар 18 жастағы балалар ол кезде сол кезде алғашқы сол оқушылар сарайына келген шәкірт болды. Ол өзі негізінде бұрын Қарағандыда спорт мектебіне келген бала ғой. Спортқа жақын бейім болғаннан кейін мына тайкондо тез алып кетті. Расында да Темірәлиев таңсық өнерге тез бейімделді. Айналасы 2 жылдың ішінде ұлттық құрама сапына қосылды. 92 жылы Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті Алматы қаласында. Сол чемпионатқа қатысу үшін Алматы облысы мен қаласының чемпионаты болды. Іріктеу. Сол қатысу үшін соған іріктеуден өтуің керексің. Соған енді ол кезде Алматы қаласы мен облыс тайкондо федерациясының президенті Дихан Ахаев ағамыз дейтін. Сол кісі сол жарысты ұйымдастырып, сосын кейін біз енді жаңа Исатай Кабеков өзінің командасын қойғаннан кейін бізде көрдіп, сол жасқа қатысып көрдік. Сол қатысқаным сол отып бірінші орын алып кеттім. Содан ары қарай болады екен деп, ол кезде 58 килограмм салмақтамын. Осыдан бастап Мұрат тайквондоға шындап ден қояды. 1993 жылы Қазақстан құрамасы тұңғыш рет әлем чемпионатына қатысады. Нью-Йоркте жалауы желбіреген жаһандық жарысқа 8 салмақта 8 спортшы аттанады. Сұлтан Махмұт Шоқпытов, Әнуар Үсенов, Имантай Абеев, Сәкен Түлімбетов, Мәлік Шаншарбеков секілді өзге де тайквондошылардың қатарында Мұрат Темірәлиев те бар еді. Ол 54 келі салмақта сынға түсті. Тамыз айының әлі есімде 18-21 Американың Нью-Йорк қаласында Madison Square Garden-де өтті. Атақты Madison Square Garden. Ол бұрын біз естейтінбіз. Серік Қонақбаев ағамыз шықты деп, жаңа Майк Тайсондар шықты сол жерде деп сол естейтінбіз енді. Темір бәрім шықты, сол кезде мұраттарға кішкене қиын болды, олар 4-5 килограммнан салмақ қойды. Мен өз басым салмақ қойған жоқпын өзі. Біз екі адам салмақ қойған жоқпыз. 84-пен жаңағы үлкен салмақта Шегетай екеуміз. Қалғандарының бәрі 4 килограмм, 6 килограмм салмақ қойды. Боксер қатты қиналды сөз, әмшемеді. Кем бұл бір чемпионат болды, сон жа климат поясымен 12 сағаттық. Білесі ол разница ба. Ол да үлкен фактор ойнады. Бірақ бірінші жаңа чемпионатқа шықтық, ешқандай қорықпай шықтық, Мұстафа ағамыз айтты солай. Бірінші чемпионат дұрыстап ойнандырды, дұрыстап шығып, жақсы өзіміздің жаңа соксының ойынан шықты. Енді әлем чемпионатына біз бірінші рет қатысып тұрмыз. Қазақстан құрама командасы өзі тарихында бірінші рет қатысып тұр. Мұстафа Өсүрг ағамыздан көрген білгенімізді жаттыққанымызды ол кісі жаңағы былай палдан деп тептейді, жаңағы бір техникалардың атын айтады. Ол кезде дұрыс түсінбеген екенбіз ол кісінің айтқанын. Ол дұрыс нәрсені айтқан. Біз өзімізше ойлайтынбыз. Ол кісінің айтқаны басқаша. Кейін ана әлем чемпионатына барып қарасақ, тура сол кісінің айтқаны. Сол техникамен жүрсең ғана жаңағы ұтуға болады екен. Соны сол жерден үйреніп, бірақ барып келгеннен кейін қатты өзгердік. Барып келгеннен кейін бізге қарап бүкіл Қазақстан өзгерді деп айтсам болады сол кезде. Қат өте жаңа жер мен көктей болып өзгеріс болды. Ол кездерде біздің негізгі мақсатымыз әр чемпионатқа қатысып белгілі дәрежеде өзіміздің немізді көтеру ғана болды. Ол кездегі чемпионат деген өте сұмдық қиын болды. Біздің күшіміз жетпеді, әдісіміз жетпеді, біздің шеберлігіміз жетпеді. Ол кезде біз Қазақстанға кеш келді ғой. Мұстафаға өстіріп 90-шы жылы келді. Сол кезден бастап біз аздап-аздап-аздап шетелге шығып, аздап-аздап тәжірибе жинай бастадық. Шеребевке тасталады ғой, сол бірінші жекпе-жегім не болды? Свободный дейді ғой. Бос болдым. Екінші жекпе-жекте Филиппинспен шықтым. Сонда Мұстафа Өстүрг ағамыз айтады, анау сенен қорқып тұр дейді. Жаңайды. Анау маған қарап болды бір енді. Түріміз азиат, олар білмейді бізді. Негізі Филиппиннің командасы сол кезде өте мықты команда. Бірақ Мұстафа Өсірг ағамыз айтады, аның көзіне қарап біліп тұр ғой оның қандай екен. Негізі сенен қорқып тұр, дұрыстап шықсаң ғана ұтып аласың деп маған айтқан болады. Бірақ екеуміз төбелесіп жатып, бірде бір ұпай алмай мен бір қателік жасап қойып сол жерде. Анау соны пайдаланып кетті де, енді оның тәжірибесі көп қой. Сонымен ұпай алып кетіп, мені жеңіп кеткен. Мұстафа Өсірг айтқаны сол жеңуге болатын еді, бірақ енді кішкене тәжірибенің жоқтығынан ол кісі де түсіністікпен қарады ол кезде.
Арага 6 ай салып, Казахстан құрамасының тайквондошылары Колорадо Спрингсте өткен АКШ ашық чемпионатында бақ сынайды. Әр жарыс сайын спортшылардың да шеберлігі шыңдалып, тәжірибелері толыса түседі. Ел біріншілігінде бірінші рет чемпион атанған Мұрат Темірәлиев халықаралық жарыстарда жақсы нәтижелер көрсетті. Ташкентте өткен Орталық Азия чемпионатында топ жарды. Мұстафа Өзтүрік пен Бексейіт Түлкеев бастаған атпалдай азаматтар ел еңсесін тіктей алмай тұрған кезеңде де спортшыларды мүмкіндігінше жарыстардан қалдырмай, рухын түсірмеуге тырысатын. Дегенмен, қысылтаяң шақта бәріне бірдей қайдан қаражат табылсын. Осындай қолбайлау талай таланттың тауын шақты. Сөзі Бексейіт Түлкеев ағамыз өзінің күшімен табатын, ол кісіні бірде тапса, бірде таба алмай қалатын кездері де болды. Бірақ негізінен сол кісі барлық нәрсеге жүгіріп жүрді. Мен өзімізде қарап жүрмей, ол кезде чемпионат өтсек, тағы да ақша іздеуімізге тура келетін кейде. Енді бәріне тауып бере алмайды. Бір балаға тапса, бір балаға таппай қалады. Кейде өзіміз іздейміз. Солай-солай таныс тамырларды қосамыз, айтып солай жүретінбіз. 97 жылы әлем кубы Гонконгте өтіп, соған баруым керек болатын. Оған жаңағы спонсорлардың ақшалы табылмай, оған бара алмай қалдым. Кейін Филиппинада Манила бара алмай қалдым сол кезде сол жарыстарға. Содан кейін сол бара алмай, бірақ физикалық тұрғыда өте жақсы формада болдым. Сол бара алмайған кезде адам спортшылар енді түсінетін шығар. Түсінетін шығар, спортшылар көбісі түсінеді. Сол қатты дайындалып, дайын болып тұрған кезде бара алмайған кезде адам өзі сынып кетеді. Көңілі қатты қалады. Сол кезде кішкене сондай бір қиын жағдайлар, қиын уақыттар болды өз басымда. Сондай осы бар көңілімде, бар немді күш жігерімді осы спортқа салып жүрген кезде бара алмай қалып жүрдім жарысқа. Шерлан! Күні! Қазір екіден бөлінеміз, пар-пармен тұрамыз. Келеңсіз жайттар онсыз да тайквондоға кештеу келген Темірәлиевтің аяғына тұсау болды. Бірақ мұратына жетпей тынбайтын Мұрат, спортшы ретіндегі карьерасын аяқтағанымен тайквондодан алыстап кеткен жоқ. Бапкерлікке бет бұрды. Өзінің қолы жетпеген жетістіктерді шәкірттері арқылы бағындыруға бел буған. Нариман Шәкіров, Асхат Әбілдай, Абзал Анарқұлов, Мири Расилов секілді халықаралық ареналарда танылған талантты шәкірттер дайындап шығарды. Ағайымыз енді өте қатал, бірақ екінші әкеміз болып кетті. Өйткені бүкіл жарыстарда көптеген сбор дейді ғой, жеңді ғой. Сол кезде көп уақыт бірге өткіздік. Сол үшін екінші әке болып кетті Мұрат ағай. Әр қашанда бізге өз дұрыс сөздерін айтып, осы ағайлардың арқасында Азия чемпионаттарында, әлем чемпионаттарында жеңімпаз болдық және көптеген халықаралық турнирлерде. Мұрат Темірәлиев бапкерліктен бөлек жауапты қызметтерде атқарды. 2005-2013 жылдар аралығында Қазақстан Тайквондо Федерациясының бас хатшысы және команда басшысы болды. Осы уақытта төрешіліктің де қырсырына қанығып, құрлық додалары мен әлем чемпионаттарында қазылық етті. Түрлі байрақты бәсекелерде үздік төреші де атанды. Қысқасы, Мұстафа мұра еткен қазақ тайквондосына қалтқысыз қызмет етіп келеді. Мен өзімнің түсінуім бойынша бізге аманат қып тапсырып кеткен спортты бұл қазір тайквондоға өте жақсы өзінің жетістігімен, өзінің мықтылығымен қазір Қазақстан тайквондосына қызметін ары қарай жалғастырып, жақсы жетістікке балдарды көрсетіп отқан жағдай бар. Қазіргі Мұрат әлемдік деңгейде төреші. Енді ол бізге Қазақстанға өте қажет. Өйткені жаңа топтың ішін жарып шыққан Мұрат, сондықтан бізге менеджер болған дұрыс сияқты. Өйткені ол жігіттің әлемдік деңгейде мемлекет, қанша мемлекет бар, біраз мемлекет Мұраттың сондай үлкен дәрежедегі төреші екенін бәрі біледі. Сеул қаласында Кокивон деген штаб-квартира бар. Сол жерде осы халықаралық дәрежедегі жаттықтырушылар жұмыс істейді өзі. Мысалы, бұл 4-ші данға дейін қара бөлме, 4-ші данға дейін бұл өзі аттестация өткізе береді. Себебі ойға данныйларын беріп, несін тапсырады, мысалы. Семинар өткізеді. Құзыреті бар. Иә, құзыреті бар. Біз енді тайквондо жаңадан басталған кезде шетелдерден көп шығарды, шақырдық біз осындай семинар өткізуге. Қазір онда необходимость жоқ. Біз өйткені
төрешілік жағынан шақыратын болсақ, осы біз Шымкент қаласында или Түркістан облысында өткізетін болсақ, біз Мұратқа айтамыз, Мұрат кеп жарыстың алдында 2-3 күн бұрын келеді де, жиналған төрешілермен семинар өткізе береді. Соңғы отқан жаңалықтар, қандай өзгерістер болып отыр, қандай оларға не береді, қандай сондайлардың бәрін өзі өткізіп бере береді. Төреші деген өте қиын нәрсе, оның төре деген ол екі спортсменнің арасынан бір мықтыны сайлау керек қой, оның бәрі соған ешкімге бұрмай таза немен соны көрдік, әділеттігін көрдік, адалдығын көрдік, таза өзі мынау таеквондо жүргеннен кейін бір өзінің баласына или өзінің бір облысына тағы бір біреуге бұрмай немен бұрмалау жоқ та таза істеді, мен соған ризамын да. Әлемнің таеквондо федерациясы енді әр құрлықтан 100-100 төрешілерден жинап, әр құрлықтан өз іріктеу жасайды төрешілердің арасында. Сол 5 құрлықтан 500 төреші қатысып, арасынан 50 төрешіні таңдап алады. Сол 50 төрешіні таңдап, жаңағы арнайы емтихандар бар, физикалық тесттер бар, сол тесттерден өтіп, жаңағы 50 төрешілі, сол 50 төрешілінің арасында мен алған болатын. Енді биыл өту керек еді, жаңа Токиодағы олимпиада ойындары мен паралимпиада ойындары. Сол енді бірден бір үміткердің бірі болып отырым, келесі жылы өтеді. Енді 2021 жылы сол паралимпиада ойындарында халықаралық төрешілік қызметке алынып қалуым әбден мүмкін. Паратайкондоның өзінің нелері бөлінеді жаңағындай возможностьтарына байланысты. Сондықтан да енді олимпиадаға өткені ол жерде басқа тебуге болмайды, бірақ дене құрылысының кез келген жерінен жаңағы фул контакт дейді ғой, полный контакт, бірақ басқа тебуге болмайды. Егер басқа қатты тебетін болса, онда жаңағы дисквалификация болады, сондай айырмашылығы бар. Ал жай таеквондода бастан теуіп нокаут болады, ол жерде нокаут жасауға болмайды, бірақ енді іштен теуіп нокаут жасаса ол саналады. Тәжірибе мен білімді ұштастырсаң, алынбайтын қамал жоқ. Сақа спортшы, білікті бапкер, әділ төреші ретінде танылған Темірәлиев болашақ бағдарламасымен Швейцарияның Лозанна қаласында спорттық менеджмент мамандығы бойынша білім алып келді. Бүгінде әлемдік таеквондо федерациясы, халықаралық олимпиада комитеті, Біріккен ұлттар ұйымы бірігіп спорттағы босқындар мәселесін қолға алған. Қазақ баласы да осы игі істің басы қасында жүріп, заңдастыру бойынша халықаралық ұйымдарда елеулі жұмыстар атқарды. Бұрын ана жақта тұрғанбыз, кейін көшіп кеттік мына жаққа қарай. О, қалайсыңдар? Ай, қалайсыңдар? Шіркін, қара шаңыраққа да келдік. Саламатсыздар, қалайсыздар? Қалайсыздар, бауырым кеп қатты. Қалайсыздар? Міне, мына алма. Әкемізден қалған алмалар осылардың бәрі. Анамыз мына гүлдің бәрін егіп осында. Осы анамның еккен гүлдері. Анам ақым осы гүл еккенді, осы шарбаққа қарағанды жақсы көретін еді. Мына жүзімдер менің әкемнің еккен жүзімдері. Әкемде сол жүзім еккенді, алмаға қарағанды жақсы көретін. Мұрат Темірәлиев 6 баланың әкесі. 4 қызы, 2 ұлы бар. Тұңғышы әке жолын қуып, таеквондомен шұғылданып жүр. Мен әкем, менің таеквондист болуыма үлкен үлес қосып жатыр. Мені 4 жасынан бастап таеквондоға апарды. Соның арқасында жарыстарға әлем бойынша қатысып жүрмін. Осы 2020 жылдың қысында мен Америкаға бардым жарысқа. Халықаралық жарыстарға қатысамын. Осының бәрі мен әкемнің және менің тренерларымның арқасында. Енді мен әкем сияқты
мықты спортшы, тайвандошы болғым келеді. Қателіктерін көріп тұрған жерімді әрине айтып түсіндірем, осылай осылай болады деп айтып түсіндірем. Бірақ қалайша болады, әркім өзінің баласын жаттықтыра алмайды екен мен соны түсіндім. Болады жаттықтыруға, бірақ кішкене деңгейі өскен кезде бала түсіністі. Есін жиған кезде сол кезде болады ғой деп ойлаймын. Ал кішкентай кезінде өзім жаңа шәкірттерім бар, жаңа Шакиров Нариман дедім ғой, жаңа Азия чемпионатының қола жүлдегері. Сол жігіт қазір жаттықтырушы болып жұмыс істеп жүр, соның қол астында жаттығып жүр. Өзіміздің шәкірттеріміз енді менің баламды дайындап жүр олар. Спорттың арқасында жарты әлемді шарлаған Мұрат Темірәлиев ұзақ сапарлар арасында қолы қалт ете қалса туған топыраққа атпасын құрады. Ағайын туыс, дос-жарымен жүздесіп, арқа-жарқа боп қалады. Туған жердің тамаша табиғатында кең тыныстап, қиял көгіне самғайды. Менің ата-бабамның ауылы осы жақын жерде көп емес. Әкемнің әкесі осы Ақсу жабағыл қорығында қарауыл болып біраз жұмыс істеген көп жылдар бойы осы Ақсу жабағылында егер болып. Содан менің әкем көп алып келетін осында кішкентай кезімнен. Сол әкеміздің арқасында бір емес бірнеше рет келдік. Осы жерді жақсы білеміз. Өзіміздің туған өлкеміз, туған жеріміз. Өзіміздің ауылымызға келгенде осы жерге арнайы келіп аттың басын бұрып кетеміз осында келіп. Мына басқа елдерге барған кезде табиғаттарына қызығып жүруші едік. Мынаны қарасаң, дәл мынандай табиғат еш жерде жоқ. Екі мына үш елінің ортасында Ақсу өзені ағып жатыр. Былай жақындап қарасаң, оның қалай айтса болады, табиғаттың күшін, құдіретін сезінесің. Сондай бір керемет, әсем жер. Алла Тағаланың беріп қойған, адамзат баласына беріп қойған бір байлығының бірі деп есептеймін осыны. Бапкер ретінде де келешекте небір осы елімізден үлкен бір туымызды көк байрағымыз желбіретін жақсы спортшылар дайындайтын нағыз азаматтың бірі. Сол жағына мен таймын. А бірақ адамгершілігі жағынан өзінің ішкі дүниесіне мынау тұла бойы анадың қанынан дараған, сүтінен дараған, атасының қанынан дараған нағыз азамат. Осындай азаматтар осындай спортта жүретін болса, спортты басқаратын болса, келешекте дұрыс болады деп ойлаймын. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері тайквондо спорт түрінен бірнеше жыл төреші болып істеді, жаттықтырды да. Мұрат Темірәлиевтің еңбегі тайквондо үшін өте орасан зор. Мұрат бауырым өмірде де өте қарапайым, отбасына деген қамқор, ағайынға деген қамқор. Қай жерде жүрсе де Ермахан аға аман болыңыз, қайда жүрсеңіз де, қандай менен көмек, қандай қызмет жасай алам деп Алла қасымнан табылады. Сондықтан да мен Мұрат інімді өте жақсы сыйлаймын, құрметтеймін. Алдағы уақыттарда Мұраттың үлкен биіктікке көтерілетініне кәміл сенемін. Әрбір жасаған еңбегің, қатысқан нәтижең саған өзгеріс алып келеді бұл өмірде. Сондықтан да тайквондо маған үлкен өзгеріс алып келді, өйткені мен жаңағы спорт болғаннан кейін жаңа басқа елдерге барасың. Ол елге барғанда біздің елден айырмашылығы қандай, ол жағы да бар. Сондай көзқарасым өзгереді ғой жақсы жағына. Сондықтан да бұл спорт маған үлкен өзгеріс алып келді менің өмірімде десем артық айтпаған болар едім.